Ақмола облысының Атбасар қаласында 100-ден астам үй мен мектепке қарғын су кірді. Тағы 200-ге жуық баспана мен екі білім ордасы қауіпті аймақта тұр. Кешелі бері 200-ден астам адам қауіпсіз жерге көшірілді. Қазір қалада 7 уақытша орналастыру пункті ұйымдастырылған, алайда эвакуацияланған тұрғындардың барлығы дерлік туыстарының үйлеріне кеткен. Құтқару жұмыстары әлі де жалғасуда, қауіп сейілген жоқ. Аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің мәліметінше, Жабай өзенінің деңгейі 6 метрден түспеді. Сондай-ақ бүгін Бұланды ауданында Жолдыбол өзені арнасынан асып, Иванковка ауылындағы 45 үйге қарғын су кірді. Бұған егістіктегі қардың тез ерігені себеп. Жолды су шайып қатынасы тоқтағандықтан елді мекеннен 52 адам тікұшақпен эвакуацияланды.